Wrestling. Күрес заманауи олимпиаданы құрастырушы спорт түрлерінің бірі. 2013 жылы Халықаралық Олимпиада комитеті 2013 жылдың басында Рио ойындарынан кейін бұл спорт түрін алып тасталынады деген. Төбеден жай түскенде әсер етті. Әсіресе, шығыс Еуропада жұрт қатты наразылық білдірді. Грек-рим күресі және еркін күрес кең таралған спорт түрлері. Бірақ көп ұзамай Томас Бах Халықаралық Олимпиада комитетінің жаңа басшысы болып тағайындалғаннан кейін күрестің дәстүрлі олимпиада мәртебесі қайта қалпына келтірілді. Күрестің жанкүйерлері Риода киім үлгісімен алаңға өзгеріс енгізіледі деп күтуде. Кейбіреулердің айтуынша, күрес басшыларының арасындағы алауыздық спорт басқару органының реформасын қайта қарастыруға әкеп соғуы мүмкін. 2016 жылы күрестен жарыс Барада Тежукадағы олимпиадалық дайындық орталығының 3-ші залында өтеді. Он сегіз жарыс өтеді. Грек-рим күресі мен еркін күресінде 6 салмақ дәрежесі бар. Алайда грек-рим күресінде тек ер адамдар ғана жарысқа түседі. Еркін күресте балуандар шабуылдау үшін немесе қорғану үшін аяқтарын қолданалады. Ал грек-рим күресінде белден төмен ұстауға рұқсат етілмейді. Сондықтан қарсыласыңның жауырының жерге тигізуге қиынға соғады. Салмақ дәрежелеріне өзгерістер енгізілді. Ерлердің сайысында жеңіл мен өте ауыр салмақ арасындағы дәреже алынып тасталды. Керісінше әйелдер жарысында жаңадан 2 дәреже қосылды. 2016 жылы Риода 344 балуандар өз елдерінің намысын қорғайды деп күтілуде.